Сәлеметсіздер ме, балалар? Бүгінгі жаңа сабақтың тақырыбы – бүйрек жетіспеушілігі. Сабақтың мақсаты – жіті және созылмалы гломерулонефриттердің бүйрек функциясының созылмалы жеткіліксіздігінің анықтамасы. Статистикаға қарағанда, Қазақстан Республикасындағы 64-74 жастағы әр 5 ер адамның біреуі, әр 4 әйелдің біреуі созылмалы бүйрек жеткіліксіздігімен ауырады екен. Өз кезегінде бұл аурудың әсерінен жүрек талмалары және инсульттар кездесуі жиілейді. СПЖ кезінде диализ және трансплантация жасау 2006 жылдардан бастап дүниежүзілік нефрологтар Дүниежүзілік бүйрек күнін атап өтті. Бұл іс-шараның маңызы, бүйректің жалпы денсаулыққа маңызы өте жоғары екенін халыққа жеткізу болып табылды. Адам мен омыртқалы жануарлар организмде несеп түзетін және оны шығаратын жұп организмдер. Ересек адамдар әр бүйректің салмағы 120-200 граммға дейін, ұзындығы 10-12 сантиметр, ені 5-6 сантиметр, қалыңдығы 3-4 сантиметрге болады. Бүйрек үш қуысында омыртқа бағанасының екі жағында соңғы күйде омыртқасы және жоғарғы бел омыртқа тұсында орналасады. Бүйректің ішкі жиегінде бүйрек қақпасы бар. Сол арқылы бүйрекке артерия мен жүйке талшықтары өтеді. Созылмалы бүйрек жетіспеушілігі СПЖ бүйректің кез келгені демелі ауруларынан кейін пайда болатын нефрондарының біртіндеп өлуінің нәтижесінде дамитын симптома комплекс. Бүйрек зәр түзе отырып, қаннан шығатын бөлінділерді сүзетін, арқа жотадан төмен орналасқан ас бұршаққа ұқсас үлкен мүше. Оның жоғарғы полюсінде эндокрин бездері қыртысты және мұй қабатынан тұратын бүйрек ас бездері орналасқан. Адам бүйрегінің массасы 150 грамм. Созылмалы бүйрек жетіспеушіліктің қауіп факторлары. Оған зат алмасу бұзылыстары, жүрек тамыр жүйесі, тұқым қуалаушылық пен даму бұзылыстары, демографиялық көрсеткіштер, өмір сүру образы, тамақтану сипаты мен заңды әдеттер, басқа аурулар жатады. Бүйректің созылмалы ауруы деп, кемінде 3 ай бойы және одан көп мерзім ішінде табылатын бүйректің құрылымдық немесе функционалдық зақымдалуын айтамыз. Бұл кезде ШСЖ төмендеу немесе қалыпты болуы оған қоса несепте қан патологиялық өзгерістердің болуы мүмкін. Визуалдық зерттеулерде бүйректің және несеп шығару жолдарының анатомиялық бұзылыстардың анықталуы мүмкін. Немесе 3 ай және одан көп мерзім ішінде ШСЖ 60 мл бірден 173 мл аз болса, онда бүйрек зақымдалуының бар жағынан қарамастан БСА қойылады. Бүйректің синдромдарына мыналар жатады. Бүйрек шаншу синдромы, зәр өзгерістерінен болатын синдром, бүйректің ісіну синдромы, нефротикалық синдром, нефритикалық синдром, бүйректің созылмалы жетіспеушілік синдромы.
Үй тапсырмасы, зерттеу сұрақтары. Бірінші, созылмалы бүйрек жетіспеушілігі дегеніміз не? Екінші, созылмалы бүйрек жетіспеушілігіндегі клиникалық белгілері. Үшінші, гемодиализ дегеніміз не? Және қандай жағдайларда жасалады? Төртінші, бүйрек трансплантациясына көрсеткіш. Екінші, егер тапсырма ол тест сұрақтары. Міне, балалар, бүгінгі сабағымыздың қорытындысы. Жедел бүйрек жетіспеушілігі қайтымды процесс. Алайда жоғарыда көрсетілген организмде болатын ауыр өзгерістердің өмірге қауіптілігі жоғары. Дұрыс ем қолданбаған жағдайда сырқат созылмалы түріне ауысады, немесе қайғылы жағдайға соқтыруы мүмкін. Сондықтан да бұл сырқатқа соқтырмайтын профилактикалық шараларды мұқият сақтау қажет. Бүгінгі жаңа сабағымыз аяқталды. Зейін қойып тыңдағандарыңыз.